Сәлем, достар! Менің каналыма қош келдіңіздер. Осы видеоны басынан соңына дейін қарап, ұнап жатса, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Каналымды алғаш рет ашып отырған жандарға міндетті түрде тіркеліп алуларыңызды сұраймын. Және каналымның өсіп, өркендеп дамуына ат салысып, белсенділік танытып отырған оқырмандарыма алғысымды білдіремін. Қазір ерекше дәмді тосап дайындаймын. Қарақатты стақанмен өлшеп салып аламыз. Үшеу. 15 стақан қарақат салдым. Енді 9 стақан қант қосамын. 1,5 стақан жылы су құямын. Қант пен қарақатты жақсылап араластырып алу керек. Орташа отқа қойып, қайнау шегіне дейін жеткізіп аламын. Міндетті түрде араластырып тұру керек. Қайнауға жақын қалды. Мінекей, тосап қайнай бастады. Енді отын азайтпай, осы қалпында 15 минут қайнатамын. Көбігі шығып жатыр, оны жинап алып тастаймын. Құятын ыдыстарын қайнатып, дайындап қоямын. 15 минут уақыт өтті. Енді оттан түсіріп, үстіне тағы да 9 стақан қант саламын. Жақсылап араластырып, дайын тұрған ыдыстарға құя беремін. Видео өз мәресіне жетті. Мен сіздермен қоштасамын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Банкалардың аузын жақсы бекітіп, төмен аударып, үстін жауып, салқындағанша қойып қоямын.